тоғызыншы жалпы білім беретін орта мектебінің 3-ші Ә сынып оқушысы. Мен Әбдіғали Әмина, Мұқағали Мақатаев, 3 бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ келдағы отан менен. Түтет өсірбі көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жадыңда ұста жақсылыққа күтпегейсің, от емес оқсырасың менен егер. 3 бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? 3 күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.